Кимешегінің етегі жер сызған, маңдайшасы кестелі, жақ тұсына зермен өрнек салынған, мақпал шапанын, жамыла бұршан ақ құба, көздері боталаған орта жастағы кейуана келді. Келді дағы таяққа сүйіне ұқтеп тұра қалды. Жан жағына қарады да, селкеу жүрген тірі жан жоғын баярлай, зар еңіріп қоя берген. Айнұрым айдан жаратылған, қайда кетіп қалдың? Бір түнде ізім қайым. Қоштаспастан. Жастығымның астына сақинаңды тастап кетіпсің. Бұл ненің белгісі, күнім, күн тайым-ау. Салиханы да қоса ертіп, бір үйір аққасқа жылқыларды айдап кетіп, үй орманыңмен, бәрін қалайша қайтып әкеткенсің. Кім жәрдемдескен? Жын ба, періште ме? Орныңды сипап, зар еңіреп, біз қалдық. Омарғазы көкен жер көкті тіміскілеп шарлаумен. Қасына сойылдарын шошайта, жер тепсінген мұқты еркекіндіктіні ерте. Сенің қай жаққа, қай бағытқа кеткеніңді барлау мен Салиха мен көрші ауылдың бой жеткенің қоса кеткенің. Не ойларың бар, қарағым? Бір сойған содырайдың, күннің аманында абыройыңды төктекен деп, жым-жылас жоғалғандарын қалай, қарақтарым. Айтсаң болмас ба? Тым құрыса, бағыт бағдарларыңды білдіре. Елшекең ызғарынан, айбарынан қорықтыңдар, білем. Әйтсе де, емшек сүтін емізген, жүргеуіңнен аялаған ақанаңа айтып кетсең болмас ба, күн тайым-ау. Көкірегім қайғы-қасіреттен қарсы айырылды ғой, қарағым, қарғашым, айнұрым. Талықсып таяққа сүйенген бойда жүрелей отырып қалды. Құмырсқа жәндік бүксіге не болған? Неге сонша зарланады? Өзі қадап кеткен тобылғы таяғына сүйене отырып қалғаны несі? Жаны бар ма? Деумен күзетші құмырсқаларға әмір берді. Су әкеліңдер. Суды жабыла іздеген сан мың жәндіктер ақыр тапты. Ол Елшібек бұлағы болатын. Әншейінде жапырлысқан жәндік атаулы жаңбыр тамшыларынан шөп бетіне моншақтай тізіле қалған таңғышықтан шетін. Қазір күмбесінге таянған мезет, шөптер құрғаған матриархат құмырсқаның бұйрығымен солдаттары тұмсықтарына ұрттап әкелген тамшыларын кейуананың бетіне, тамағына төге бастады. Көп түкірсе көлдей ме, ылғал ақ кемпірдің есін жиғызды. Және бет аузын, алқымын жыбырлатып, қаптаған құмырсқалар қытығын да келтіргендей. Тәуба. Жәндік болса дағы адамға қайырымды екен, есімді жиғыздырды. Елеу адам аяғымен мал тұяғы астында қалмауы үшін жан жағын қоршаттырып тастатқызайын, құлдардың біріне айтып. Және балаларға алысқа ойнаңдар. Деп әмір етейін. Ол осыны істеткізді де, бір дорба арпа мен бидайды елеу айналасына төктірді. Омарғазыға қарындасының көрі келіншегінің ұшты күйлі жоғалғаны жанына батты, сорлыны бекер ақтаяқтадым, дәу жұдырығыммен де соққылап аямадым. Өшімді содан алғандай. Қанша дегенмен қыздай қосылған қосағым, басқа кімім бар? Апырау Айнұрмен бірге етті ме, әлде? Деумен күмән күдігін ашалмай меш атылды. Бұрынғы шарлау ма, айнала тау тасты, ауыл аймақты аралады. Сұрау салды, қатының қолды болды деуден арланып, бір ер жылқының жоғалғанын тілге тиек еткен. Салиха екеуі жеке тұратын отау үйіне сыймады. Айнұр отауының орнынан шине ізі табылды, шине қос сілегенді аттың қос сауырына бекітіп, шана мен арба орнына жұмсалатын тасымал құралы. Көбіне көп кедейлер пайдаланады ондайды, отын тасиды, күшкен кезде де екі сілегеннің ортасына қатар-қатар тақтай бекітіп жүк артады. Айнұр отау үйі де осындай амалмен көшірілген. Бірақ қайда? Бір түнде қалайша абыр-дабырсыз көшкен. Кім көмектескен? Ер адам болмаса, нәзік әйел қолынан келе қоятын шаруа емес. Ит үрмей ме? Әншейінде бөтен ауылдың мысығына жотасын күдірейтіп, ырылға басатын көп сабалақтар қайда. Басы қатты. Ауылды бастарына көтере сүйікке, қан жыңға таласатын көп шәуілдектің неғып бұ жолы үндері үшкен. Олап тастаған десең, әне, шауып жүр ауылды айнала қорғаштап. Аттылы көрінсе, шаужайына жармасып, жаяудың шалғайына оратылып, бай ауылдың күніге сойылатын ұсақ жандығының қан жынына әбден тойынып, түктері тікірейген иттері бөтен бастақты сірада жолатарым. Енді не болған? Не қара басты оларды? Жын ба, ал басты ма, пері ме ғайыптан пайда болған? Өзінің төрт көз, құйрығы шолақ алабайына қаратып сөйлеп жүр. Ең азулы ит осы, көршілес қырғыз ағайыннан қалап алған.
әрине, қарындасыз емес. Қырғыз демекші, ол жаққа да шабуылшы жіберген. Мүлдем хабарсыз екен ол жақ, жаңағы ойына қайта оралды. Қол ұшын беріп. Ол жылқы жоғалғанын дұшпандардың қолы деп есептеген. Ортаншы, бижіктен туған інісі сол күні жылқы күзетінде еді. Одан сұрап, әй, антұрған неме, неғып қарағасты бір үйір жылқыдан айырылып, осы жоныңа қамшы билетіп, жон теріңнен таспа өргізейін бе, ә? Деп дойырлана таптап бергенде тоқсейді, ағатай. Көкетай, ұйықтап қалыппын, олар жай кетпей, қолаяғымды байлап кетіпті, мен қатты ұйықтап жатқанда. Деп безе қаққан. Өзі әдейі байлап қойған құйтырқылығын білгізбей. Женешесі Салиханың аш белінен қыса, құшырлана қорыс ішінде тоят тапқанын қалайынша есінен шығарсынау. Ала арқан анадайда жатыр, өзі кеп шешіп алған таң азанда бауырының қолаяғынан. Сенбеске амалы қалмаған. Енді жылқыны іздей ме, қарындасы мен келіншегін іздей ме? Әбден басы қатқан. Бұжыр беті одан сайын жауар бұлттай түнеріп кете бермек ойы, кенет әлденесін ұмытқандай соңына қайырылғанда, құйрығын бұлғанда да ере берген көк қасқа қаншықты теуіп кеп қалған. Ол байқұстың шаңқылдаған даусы таудың тасына барып шағылғандай. Беріктаста бекітіліп айнұрлар үш күн жатты. Барар бағыттарын білмегендігі. Әлде өкініш пе, істеген істерінен үшеуі де жылай берген. Діні қатты, еркек тұрпатты ұмсынды қана екеуін жұбатып болар іс болды. Енді қайтып барсақ, үшемізді де қара есекке теріс мінгізіп, ел алдында масқара етеді. Әсіресе сені, Салиха. Неге? Неге? Не үшін? Де қоймады келіншек, есіл дерті өткендегі оқиғаның әсері буынын болып, таңдайынан тәтті дәмін әлі кетірер емес. Айым жеңеше ай. Дегені әсіресе. Омарғазының соққысымен қаһарынан қорықса дағы, сүйікті қайнысымен бірер сәттік ләззатқа бөленген ол бұлан қаға, тана көздері жайнай, сұрлау, сүйіктен қашағандай мінсіз жүзіне қан жүгірте, е. Баста неге болмағансың қызау? Байына бара бермей, мейлі бір көзі соқыр, сойқан болса дағы, қалың малы төленген қайын жұртың емес пе? Деп шымшып алған бой жеткенді. Әрине, бара берер едім, егер сендер мені айнытпасаңдар деп құрбысы айнұрға қарап көзін қысты. Бірге кетейік дедіңдер, кеттім, қайта басым бос, жолым ашық, күңсіген еркектің тепкісін көріп, көзім ашылмай, өкініштен ұшып, құмырымды қор еткенше. Ол саңқылдай күліп алды, күлкісінде әлденеге мәз болғандық, еркімін. Еркімін дегендей көк бұлтпен таласқан тау қиялары үн қатқандай айнала жаңғырықты. Не болған сендерге? Ақырын. Іс салушылар естіп қойса, сорладық қой. Деді айнұрштыңқы қабағын жазып. Женеше жейтін ас су даярла, нәр татпадық, қоржындағы құрт май, піскен қазымен жамбасты шығар деп жеңгесіне бұйрық берді. Салиха күлмен қаға шаруаға кірісті. Түнде өзі мініп келген құлынды биені сауып, саумалын аштып қойған. Оған керекті заттар, соның ішінде тобылғыға ыстаған күбімен піспегін, ожау, шыны, шәйнек, бірер салым аққұйрық шай, бауырсақ. Жеңгесінің оқыптылығына, өзіне деген риясыз пейіліне айнұр қыз дән риза. Құрбысына, сен ұмсындық, жеңешеме тисе бермегін. Онсыз күніміз қараң, білдің бе? Қазір астан соң екеуміз жан жаққа барлау жасайық. Бағытымыз қалай болмақ? Енді көмектесер бізге тоқсейт жоқ, оның күні не боп жатыр? Көкем оны қамшының астына алған шығар, қорқып айтып қоймаса жарарды. Жан жағымызда қандай ел жүрт? Тезірек кетпесек болмас, Омарғазы бәрі бір тауып алады бізді, тезірек табан жалтыратпасақ. Бала батыр Елшібек байдың қызы қолды болғанына бір қуанды, бір қуарды. Қуанғаны өзіме бұйырмағанды итшесін. Қуарғаны қимағаны. Бір сәттік болса дағы сұлуды аймалап, сүтке шомылғандай ақ денесіне кір сір, ғұмыры ыстық су тимеген, анда-санда бұлақ суына шайынып, кір қоңын жуып алғаны болмаса, батпандай ауыр денесімен опырыла құлағанына мәз ет. Қыз байғұстың қалайынша есеңгіреп қалмағанына бір жағы таң.
Жеңгесі сүйрелеп әкетпегенде, кім білсін, ажалы да таянып қалған болар қамығу мен торығудан, қорланудан. Айтпақшы, сол жас жеңгесі де қолды болыпты. Кім әкеткен оларды? Және бір бой жеткен болды. Айттырған жерінен кісі салып, шақыртып алмаса. Бірақ шала кемірілген сүйіктей тәтті кемі кімге керегенді. Әттен құл деген аты, әйтпесе, байға қалың малын төліп, өзақ алып алар ма еді. Малы жетеді, бірде барын талап, бірде мал иесінің, ода шіріген бай, қыл құйрығының есебінде білмейді. Жаңа құлындаған биелерін тау жық болына жасырып, ит құстан сақтап дегендей, біраз қылшықтына жинап алғаны рас. Ол бұлан қаққан байдың бары мен нары мұны қайдан менсіне қойсын ау. Әрине, маңайлатпай. Ал әгарда абыройын төккен өз екенін білсе, Елшібек мұны, қалмақтың батырының баласын бел омыртқасын үзіп өлтірері айға. Бет аузын бүркеп, білгізбегені қандай абырой десеңші. Әй түбінде білер, ендеше сақ болған жөн ау. Осы оймен ол Беріктасқа таяп қалғанын кеш аңғарды. Ойы тағы ол жалаған жирен түктілерінің біразын осы араға жасыру. Онда өзінен бұрын әлдебіреулер уақытша қоныс тепкеннен мүлдем хабарсызды. Кенет қылтиып, екі атты қияға көтеріле берді. Атқа отырыстары мығым, атан жілік жігіттер дейтіндей емес, сыпайы, салт міністі әйел заты, екеуі де үксі желбіреген сәукелелі. Бет жүзін көруге алсырақ. Бүкімдер болды екен. Кенет сойылдарын шошайтқан 7-8 аттылы өрге қарай ентелей шауып келеді екен. Сірә, қуғыншылар. Ә, мына екі жаулықтыны қуып келе жатқандар, онда бұлар Айнұрды және жеңгесін ұстауға келе жатыр. Естіген Омарғазы қызағасы шабуылдап айналаны тімскілеумен жүр дегенді. Мен бұларға көрсетейін. Ол екі бейқам, бейкүнә әйелді текке қор етпейін онда ұздырға. Сол бойда құлын жарғақ тебетейінің астынан терісіңсін деп байлап жүрген орамалымен бет аузын таңсын, кішірек сығырайған көзі ғана көрінетіндей қып. Жеңіл жорғамен бейқам келе жатқан Омарғазы бастаған қуғыншыларға қарсы шауып, ол сілтесін шоқпарын. Шетінен домалатсын. Тұтқиылдан тап болған еңгезердей, бетін танып алған дүлейге Омарғазы қосыны сойылдарын сілтепте үлгере алмастан, аттарынан домаласын, құдды сабағынан үзілген күзгі алмалардай. Ой, әкең. Кімсің? Ой, бай, құрыдым, шонданайым. Десе бірі, жын ба? Сайтан ба? Қайдан тап болған пәле, қап, үзеңгіден аяғымды ажырат алмай, мертікпесем жарар ат сүйріп. Деп бебеулеуде. Есін жия бастағандары атқа қайта қонбақшы болғанда, бала батыр оларды ат сауырына ала дойыр қамшысымен төпелетсін кеп. Омарғазы соңында келе жатқан, мына сойқанды көрісімен алға ұмтылды. Ұмтыла келе сойылын оған сілтеп кеп қалды. Самырсын сойылдың үшкір ұшы жауды кеудесінен соқты. Анау теңселіп барып, сар жорғасының жамбасына қарай аударыла берген. Бірақ құламады. Жадаға тері жеңсіздің ішінен өне бойы киіп жүретін түйі жүн долман жейде күші үшкір сойылды дартпады. Әйтеуір жан қалды, о жасаған осылай сақта. Дей бала батыр атының басын бұра еңіске ойысты. Сол бойда көзден ғайып жөнеді. Қапай! Ананы ұстап алып дүрелу керек еді. Деп жанұшыра айқайлады Омарғазы. Қой кері қайтайық жолымыз болмады. Ана айырда тағы біреулер шошаяды, әлде серіктестері болмасын. Қол жинап тағы бірде келейік. Дегесін қосын кері оралды. Жаралыларын ат сауырына өңгеріп, саулары сау қалғанына шүкір айтып ауылға жеткен шасыққан. Тау айырғында қылтиып тұрғандардың бірі Айнұр, бірі ұмсындық. Айналаны шолуға шыққанда төмендегі қып-қызыл айқасқа тап бола жаздаған. Күрт бұрыла, тау жүргесін қиялай, тасалау жерден бәрін бақылады. Анау шағын қолдың Омарғазы ағасының тобыры екенін. Оларға бүйірден бүйі тиіп, шетінен жайратқанды. Кімде болса бізге жанашыр, ендеше таю керек.
деп күйіндай шапқылап, ал жеңеше, жиналайық қуғыншылар келіп қапты. Бір еңгезердей шоқпарлы біреу, олардың жолын бөгеп, шетінен қағып түсірмегенде. «Бол!» деді жан ұшыра. «Астапыралла!» «Ойбай, кетейік бұ жерден» деп безек қаға Салиха шешілмеген теңдерді көтере, ыдыс аяқты айқапқа саламала, шинесі ағыталмай, мал тұяғы тимеген тағы шүйінге шүйілі жайылған аттарды жетелеп әкеле, жүктерді шандылған уықтар мен жабығы, керегесі. Шаңырағы дегендей алты қанат қазақ үйдің мүліктерін ұмсындығы екеуі шинеге таңа бастаған. Артылғанын сары інгенге таңды. Айнұр болса, шапқылай, жайылып жүрген жиреннің үйірін үйістіра, айрық жотаның арғы бетіне шығара берген. Неде болса, осы бағыттан айрылмау, қайда бастайды. Оңға, солға, батысқа, шығысқа, аллам жөнсілтер. Түнде жеті қарақшы шөміш жұлдыздың сабы осылай бағыт берген, тәуекел. Жазығымы жоқ, бізді жәбірледі, қыз басымызды қорлады, енді қайтпекпіз. Қыз намысы осындайда ширық баса, қоз баса. Көздерінен жасы парлай Айнұр сырт жағына көз салды, аналар да қозғалып, мұның соңынан ерген екен. Әйтеуір тез жиналыпты, әй, ұмсындық, еркек пішіндес, бет жүзіне күш қайратын сапасай жаман қар болып бекер ақ туған екенсің. Деп құрбысына сүйсінді де. Ал Салиха жеңгесі өзінен екі жас үлкен, 19-дың оңтайында, аралары бірер жасқана, өзі десе, өзегін жұлып берерлік шын жанашыры ғой. Әйтпесе, қыздай қосылған қосағын қиып, мұның жүр дегеніне ерер ме еді. Бірер таяқ жер, таяқ жерде, тар төсекте табысар. Шынаргүл құмырсқа қыз автобусқа енді-енді отырайын деп, тепкішегіне табан ілдірген кезде. «Қарындасым, қайда баратын едің?» «Есікке ме, ендеше, даяр газигім тұр, неғыласын көппен сығылысып, мен де есікке барамын, сол жерде тұрамын» деп бір жігіт ағасы жабыса кеткені. Бұл соғыс деп танымайтын жерлесіне көзін аудара қарады. «Жоқ, ағай, билетім қолымда, жүре берейін» деді дағы, еленіп бара жатқан есікке ұмтылды. «Тоқта! Кімге айтып тұрмын, әкел билетіңді» деді де қыз қолынан кері тартып былай алып шықты. Бұл қорыққаннан оған бағжия қарады. Алаба жалақ жейделі, джинси шалбарлы, дудыраған шашын маңдайын басыра қызыл орамалмен таңып тастаған, көзі сығырайған, шықтардай еркек мінгілей әкете берді. Үні де қарлыға, ағай, ағай, қайда апарасыз? Мен мектеп баласымын, осында оқуға түсем деп келіп, түсе алмай қайтып барамын деп шырылдасын. Жұрт бұрылды, бір қызыл жағалы сықырып қап, соңдарынан ұмтылды. Епті жігіт лезде газегіне отыра, қызда артқы орындығына итере, көлігін тез оталдырды. Қап, мінуар ағаның тілін бекер ақалмадым. Ит құсқа жем болған басымай. Алып қашып барады, қайда? Есікте кімің бар, әке шешең, әлде жолаушылап. Екі қолы рульде, артына бұрыла жөн сұрады. Қыз еңкілдеп жылап отырды. Қорықпа. Хайуан емеспін. Атым Мәтиеш, еңбекші қазаққа танымал бандитпін. Жә, жә, әзілім. Ел солай дейді, беталбаты жөнсіз ешкімге ұрынбаймын, әрине. Алмаған ұрынғанды аямаймын. Ұрлық қарлық және жасамаймын. Қорықпа. Бұлар талғар жолмен зымырап барады. Бандитпін дегесін Шынаргүлдің алдыңғы қорыққаны қорыққан ба, қалай көліктен түсіп қалудың амалын ойластыра бастаған. Газик Мичурин совхозының тұсына жете бере кілт төмен бұрылды. Қалың алма бақты жара бір жерге барып тоқтады. «Бітті? Құрыдым. Сәл аялдайық, азықтан айық, қарындасым, түс». Мәтейіш жүк қойнаушадан көрпеше, оны-мұны буындық-бұлтық заттарды шығара бастаған. Көк майсаға көрпешені жайды. Шағын дастархан жасап, азықтарды, шұжық, бүлкен нан. Арақты көргесін қыздың зәре құты одан сайын қашты. «Шесің бе?» «Ә, жас баласың, татып алмайсың, сөзсіз. Басқасынан алып жей бергін». Ол өткір бәкімен шұжықты лып-лып турап, қызанақтарды бөліп, нанды тілімдей бастаған. Қоса асай, бөтелкенің тығынын тісімен жұлып ала, аузынан лықылдата сіміріп салды. «Ой, ағай, сіз көлік айдайсыз, болмайды ғой» деді Шынаргүл тамақтан ептеп қаналып. Жан жағына қарады, қасқа жолға бір шығып алса, зытса, шабаданың қосалып түскеніне риза. Біреу...
ешқайда қашпайсың. Ал жөніңді айт, кімге бар жатырсың? Сені мен есіктен көрген емеспін, сендей сұлу қыз көзге түспей және жүрмейді. Қай туысың, жақын жұрағатың бар біздің жақта. Қали нағашыларыма бара жатырмын. Ол кісі қазір жоқ қой. Күлімхан апама, туыстарыма жолығайын деп. Мамам айтқан, қолым тисе барып амандасып қайт деп. Е, Қали дейсің бе? Олар көл жақта тұрады емес пе? Марқұмның үйірманы орнында. Ал мен кішкене мызғып алайын, содан соң жүреміз, өзім апарып саламын. Мәтиеш қыз тізесіне басын қойып қор етті. Мұны күтпеген құмырсқа қыз не істерін білмеген. Басын аудара сап тайып тұрса ше. Айдала. Біреу-міреу өзі қызу, ұйқылы ояуды өлтіріп кетсе ше. Қой, маған жамандық істемегенге мен қалайынша жамандық істейін. Мұнуар көп ойланды, есік жақта тұрамын. Дұрыстап адресінде сұрап алмаппын. Не, іздеп барайын деп пе едің? Деді ішкі дауыс. Тұрағын да дұрыстап айтпады қоғыз. Салып ұрып жетіп барады деді ме мені. Бірақ бір сөзінде біз келген жақтан біз дегенді. Сірә жерлес болып шықпайық. Ақ борықтай құмырсқа бел, пиғаш қастың нақ өзі. Қанша мыңша сұлу қыздарды көріп жүріп, әсіресе жүрсін айтсаңшы, біздің театральный тілімізбен айтқанда нағыз пластично. Айдың көлде жүзген аққаздай құды. Ауылым кегеннен ондай көріктіні көрмеп едім де, Қалимашқа үйлене салып ем ғой, ол мұғалима қыз жүкті болып қалғасын. Шіркіннің аяқты тұсауға әдістенгені сондай, бала соңынан бала атқытып, 2-3 домалақты туып берді маған. Соларға қарайлаймын деп жүріп, уақытты оздырып, театр институтына кештеу келіп түсіп ем. Мұнуар жигулиін жүйткітіп, 8 март көшесіне қалай келіп қалғанын да аңғармаған. Осының Комсомол көшесімен қиылысында Қазақфильм киностудиясы бар. Ескі ғимарат кезінде, соғыс кезін айтады, Мәскеудің, Ленинградтың киностудиялары көшіп келіп, уақытша тұрақтанғанда. Небір озық туындылары осынау қазақ жерінде жасалған. Солардың бірі Иван Грозный көркем фильмі. Небір ғажап әртістер десеңші. Әттең мен неге солардың ойынын тірдей сахнадан тамашаламадым. Е, ол кезде мен дегенің дүниеге келмеп едім ғой. Қожаның көңілі құрт сүйеді, көжесінің қатығы жоқ деп жүніс әкесінің айта беретін мақалын қайталап, мырс ете күліп алды. Осылайша ішкі монологымен толғанып келе жатқанда, студия кіре берісіне де таяп қалғанын білді. Көлігін кіл тоқтатып, кілтін бұрап түсті де, Бақтер шалға, мені Алдамжарова шақыртып беттеді. Олай болса, бара бергін, бірақ көлігімді қарамаймын. Бірдеңесін ұрлап кетсе, мен жауап бермеймін деп шал қасарысты. Расы, көше бойына тастағаны несі, Алдамжарова Ақтолқын неге мені шұғыл шақыртты? Әй, шал, бір жартылығына жетерлік тиын тебеніңді берейін, ішкі қораға кіргіз көлігімді деп шиша таласқа жетерлік 60 тиынды қолына ұстатқан. Қызыл кілемше жайылған кең кабинеттің төрінде домалақ жүз, бетінің оймышы бар, күлім көз, жасам сәйелге сәлем берді қолын ұсынып. Ә, келіңіз, отырыңыз деп сабырлы баяу даусымен мұны қарсы алдындағы креслоға орнықтырды. Шақырған себеп, менің сценарийім бойынша кино түсірілмекші еді. Сондағы бас рөлді ойнауға театр сізді, Мұнуар, ұсынып отыр. Осыған қалай келісесіз бе? Деп Ақтолқын әңгімені тікесінен қойды. Шылым шегесіз бе? Бір қорап шетелдік сигареттің ішінен өзі қыз саусағындай жіңішке біреуін от тұтатқышпен тамызықтап, қорабын күлсалғышпен Мұнуардың алдына сырды. Түтінін шиыршықтай керіле шегіп отырған, толқын шашы иығын жапқан келісті әйелге таңқала қарады жігіт. Сенім артқан театрмада, сізге де рахмет, Ақтолқын апай, бірақ мені жаңа әзірленіп жатқан спектакльдің басты рөлін ойнауға тағайындап еді. Ол Постановқа қазір өндірісте, сондықтан қолым тие қояма деген дұдамалдамын, кешіріңіз, мен шылым шекпеуші ем. Ол сигаретті кері ысырып, орнынан тұра берді. Бір сөзге келмей, бірден нақты жауабын берген тікміне жігітке не дерін білмей әйелдің тілі байлансын. Оның үстіне апай дегені қатты батты. Жігіт келісті. Сұлуша ақсыр өңді, екі иығы қақпақтай, тұла бойында бір сылым бунақ жоқ, нағыз атлеттерше шыныққан тұлғалы жігітке ол кіргеннен қызығуын өзінен де жасыра алмаған. Тұра тұрмыз.
Әңгімеміз аяқталған жоқ. От алуға келгендей, неге сонша тызалақтадыңыз, ә? Мен жеп қоймаймын ғой. Жазығым фильмме ойнауға шақырғаным ба? Киноға түсуге қолы жете алмай жүрген, бойы, сойы келісті, бар фактурасы келіп тұрған ер актерлерді мен көрмей, білмей жүр. Ағай, тұрыңыз, күн ауды, мен Күлімхан апамның үйіне жетіп алуым керек деп құлағында зарлаған қыз даусынан Мәтиеш оянып, бұған таңдана қараған. Түл, тізең неткен жұмсақ, жата тұрайыншы, айттым ғой, көл жаққа өзім жеткізіп саламын. Апайды жақсы білем, мен тау жаққа соққан сайын бұрылып, қымыз ішем ол үйден. Асықпа? Мәтиеш қыз тізесіне шоқпардай дудар басын қайта сүйеді. Құмырсқа қыз не дерін біле алмай, сықсыңдап жылай бастаған. Дүниеде әйелдің жылағаннан, мысықтың мияулағаннан жек көрерім жоқ, ал кеттік ендеше. Ой, рахмет, ағай. Бірақ сіз ұрттап. Дегенде жолда милиция ұстамай ма? Милиция? Мені көрген жерден ақ олардың тізелері қалтырай бастайды, ұстамақ түгілі. Артына қарасын. Ал кеттік. Расы, талғарға ене бастағаннан бір қызыл жағалы қойқан-қойқан қаға ызғытып келе жатқан көлікті тоқтатам деп сықырып қалып еді. Мәтиеш оған жұдырығын көрсетті. Анау сасқалақтай таяқшасын алға сілтей жүре бергін деген белгі берді. Қой, қала ішінде біреу-міреуді қағып кетіп мертіктірермін. Деп Мәтиеш жылдамдық тетігін баяулатты. Есік қаласына ене бергенде тағы бір қызыл жағалы мұны көрісімен ыржалаң қаға бас изеп жүре берген. Құмырсқа қыз шынымен таң, бүгде біреу болса, штраф салып, талонын тесіп әлікке салар еді ғой, қойған қаға, жолдың ана бетіне бір шығып, мына бетіне бір шығып, итсеге ойнағандай көлігін жүргізіп келе жатқан масаң жүргізушіні. Артта не бар, кел, қасыма отыр деген ағасының көңілін жықпай алдыға жайғасқан қызға қолын асыра құшақтап, иығынан тартты. Қолаңса иісі танауын жарды, сонда дағы сыр бермей тымпиып отыра бергенді шынар қыз. Апама, ағаларыма аман жеткізсе болды. Деу еді ойы. Жеткізді. Есік қаласының қақ ортасындағы көшеден кілт өрге бұрылған бұлар біраздан соң екі-үш үй ғана отырған, сарылдаған Есік өзеннің бойына жайғасқан жатағандау, шифер шатырлы жайға жақындай, Күлімхан апа, қызыңды әкелдім, шүйіншімді бергін деп айқайды гудогымен қоса басты. Үйінен жүгіріп шыққан, етегі шұбалған кәртаңдау әйел маңдайына күн сала қарап, жыға танымай, өйбі, Мәтиешпісің. Қызың кім? Дей бергенде Шынаргүл апа. Деп құшақтай алды. Сырықтай шашы тірсегін соққан, аққұба уыздай қызды жырақтпай, даусынан барып танығасын, апырмай, Шынаргүлмісің. Қайдан жүрсің, қарағым? Нұрғаным аман ба? Әпкелерің? Деп хал жай сұрай, айналасы айғыздалған қартаңдау жүзінен көз жасын тарам-тарам ағыза дауыс салғаны. Қыз абдырап, жігіт таңырқап, әлде біреуі қайтыс болып па еді, бұлардың дегенде Күлімханның шалы, Шынаргүлдің нағашысы, Қалидың осыдан екі жыл бұрын көз жұмғанын есіне алған екен. Шынаргүл де боздай, аманбыз, апа, мен оқуға келіп ем, түс алмағасын, және мамам сіздерге барып сәлем бергін дегесін. Мұна Мәтиеш ағаға еріп келгенім ғой, ертең жол жүрін кегенге, мамам не болды деп алаңдап отырған шығар. Келген себебін де түсіндіре, апа, Мәтиеш ағаға қымыз ішкізіңізші, жолдан шөлдеп келет, мен де. Деп бұл үйге бөтен еместігін аңғарта, зат матын ішке енгізе берген. Қымызға қанған Мәтиеш, сен қыз ертең кетем дегенді айтпа, мен сені бір жерге жұмысқа тұрғызайын. Келесі оқуға барғанша тиін тебен тауып аларсың деді кенет. Күлімхан жымың ете, е, сөйтші, әкем, бұл қыз кегенге барып не табат, мұнда қарап отырмас, тігіншілікке тұрса дағы деген. Апау, менің қолымнан тігіншілік келеме. Одан да аудандық газетке орналассам, ақыр журналистка болуды армандағасын, мақала жазып, шыныға бергенім жақсы емес пе? Менің түсе алмаған себебім менде басылымдарға шыққан даяр дүниелердің болмағандығы. Әуелі соны қарайды екен комиссия. Ойым дөп шықты ма дегендей Шынаргүл Мәтиешке жаутан-жаутан қараған. Дәп солай ойым болса, мен газет редактормен сөйлесіп көрейін, танысым ғой деді мұны үміттендіріп. Дереу аттанды да. Нағашылары орналасқан жер тау қолаты. Айнала тұнған қарағай шырша, самырсын. Етегі жабай алма, өрік, жаңғақ талдары.
Сарқыраған есік өзені көбік шаша, тып-тынық тау ауасын жаңғырықтыра, тіпті небір сайраған сақ-сақ, сандуғаш, шымшық торғай әуездерін құмықтыра жаздағандай. Бір жота асса, ернеуі шүпілдеген жасыл көл. Ал есік көл 1963 жылы тасып, бекітілген дамбасын бұзып, етегіндегі елді су алып кете жаздаған. Сұмдық тасқын еді, қаншама үйлер қирады, ақ жал су қара топан лайға айналды. Қарағай ағаш біткен тамырмен қопарыла, теңкие-теңкие ағып жатты. Адам шығыны да аз емес болған. Оның бетін әрі қылсын. Деп құмырсқа қыз жабайы алма төгілген етекте біраз отырды. Не де болса, бағым бар екен деп мейманасы таси, корректорлық жұмыс болса да мейлі ғой. Дегендей, беймәлім қуаныш тұла бойын кернеген. Есіне Мінуар ағасы түсті. Оның енді сені көре алармын ба, көре алмаспын ба? Есік деген жерден мен сені қайтып табайын. Деп шығарып салып тұрған сәтінде қынжылғаны мұның да жүрегін шым дегізген. Неге жөнін айтпаған ағасына, осылай да, осылай деп. Уәдесінде тұрып, Мәтеш 4 күннен соң газегін есік алдына көлденеңдеткенді. Қыз қуана қасына жетіп барып, «Өй, ағатай, жақсы жаңалығыңыз бар ма?» деді. «Бар». Ал кейін редакторы сенімен сөйлеспекші. Құжаттарың өзің деме еді, әлде тастай қаштың ба өткізген жеріңнен. Е, жоға ал келдім, бір жұмысқа тұрармын деп. Ендіше, жүр. Апа, қымызыңыздан құйып беріңізші, үйдегі келініңіз сіздің қымызыңыз турасында айтып ем, сілекейі шұбырды. Жер кау, сірі. Мәтеш осыны айтуын айтқан мен өрттей қызарған. Бұл алып отырғаны үшінші әйелі. Алдыңғыларын сынықтан сылтау тауып шығарып жіберген. Осындайда өнері бар Мәтекеңнің. Редактор мұстақым тапал, мойны қыжы кісі. Күлгенде тістері ақсия қызыл жиегіне шейін ашылады екен. Ә, келіңіз, қарындас. Мәке, осындай сұлуларға қармақты тәуірақ салады екенсіз. Қой, баланы ұялтпа. Мектеп шәкіртіне көз салып өле алмай жүргенім жоқ. Ал жұмысқа алатын ойын болса, сөйлес. Бос орын бар ма? Корректор келіншек декрет демалысына кеткенді. Соның орнына уақытша. Мұстақым осына айтып құмырсқаға қарап еді, оның салы суға кеткендей, жадыраңқы өміне мұн қонақтай қалғанды. Қалай келсесіз бе? Қыз жәутендей ағасына қарат, келсе бер, келесісін кейін көрерміз дегендей Мәтеш көзін қысты. Олай болса, қарындасым, бізге жұмысқа тұрдым дей бергін, мұнау шұбалған ұзынша қағаздар гранка деген. Ертеңгі шығатын номердің материалдары. Ал ендеше, ана бұрышқа отырыңыз да, қатесін түзеп, оқи беріңіз деді редактор. Әй, әуелі бұйрық шықпау шыма еді, ә. Әрине, әрине деп қалбалақтай редактор секретаршасын шақырды. Мына кісіге үш айға бізге корректорлық қызметке тұрды деп бұйрық шығарғын. Мен соңыра қол қоярмын. Соңыран қалай дәп қазір қол қойғын деп Мәтие шақырды. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.